Ал Бельгияда медициналық және әлеуметтік қызметкерлер көшеге шығып ереуіл ұйымдастырды. Ел астанасы Брюссельде өткен наразылық шарасына 20 мыңға жуық адам қатысқан. Шерушілер биліктің қатаң үнемдеу шараларына қарсы бас көтерді. Негізі бұған дейін олар еңбек шартын жақсартып, жалақыны көтеруді талап еткен. Алайда қазір Бельгияның мемлекеттік қарызы жалпы ішкі өнімнен асып кеткен. Сол үшін үкімет шығындарды қысқарту шараларын қолға алып, бюджеттен қосымша қаржы бөлінбейтінін мәлімдеді. Қарттар үйінде шамамен 20 адам тұрады. Ал олардың барлығына тек бір жұмысшы ғана қызмет көрсетеді. Ол бәріне қалай үлгереді, бұл мүмкін емес. Оның үстіне жалақысы да төмен. Сол үшін қызметкерлердің еңбек шартын қайта қарау керек. Еңбегіне жалақысы сай болуы тиіс. Алайда жаңа шаралар енгізілсе, еңбекақы көтерілмейтіні анық.